Сапалы білім экономикалық дамудың негізі. Бүгін Астанада осындай атаумен халықаралық конференция ұйымдастырылды. Шараға жиналғандар кәсіби білім берудің бүгіні мен болашағын талқылады. Әсіресе жастарға сапалы білім беріп, білікті мамандар даярлау күн тәртібіндегі басты мәселе. Бұл ретте халықаралық озық тәжірибелерге сүйену маңызды. Яғни еліміздегі оқу орындарына инновациялық менеджментті енгізіп, басқару жүйесін жетілдіру керек дейді мамандар. Жаңа ғимараттар салынып жатыр, жаңа құрал сайман, жаңа технологиялар келіп жатыр республикамызға. Ал енді өкінішке орай басқару жүйесі дамымай жатыр. Енді жаңадан қазір айтатын болсақ, сол бұрынғыдай көп басшылар мына сапа мәселесінің, менеджмент мәселесінің маңызын түсінбей жатыр. Ауруханаға келген адамды тек қана бір рет қарап, тексеріп, емдейтін болса емдеп, дәрісін жібере салған ол сапа жүйесіне жатпайды.